Bugün Атырауда дәстүрлі садақ атудан ерлер мен әйелдер арасында Алтын Орда халықаралық турнирі басталды. Жарыста әлемнің 11 елінен сондай Қазақстанның әр облысынан барлығы 150-дей мерген бақ сынайды. Турнир барысын қазір әріптесім Асланбек Шығыр тікелей эфирде тарқатып айтады. Асланбек, қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, Жанар. Иә, бүгін Атырау университетінің стадионына құралайды көз қатқан мергендер жиналды. Екі күнге созылатын жарыстың алғашқы күнінде 150-дей қатысушы іріктеуден өтеді. Жалпы енді жергілікті уақыт бойынша таңертеңгі 8-ден сағат 10-ға дейін қатысушылар квота нысанасы бойынша дайындықтан өтіп, дайындалып техникалық комиссиядан өтті. Енді қазір бұған дейін ерлер осы квота түрік нысанасы бойынша іріктелсе, енді қазір міне өздеріңіз көріп тұрғандай қыздар осы квота нысанасы бойынша іріктеуден өтуде. Жалпы енді облыста осы дәстүрлі садақ атудың дамуы мен үйірмелері жөнінде ақпаратты осы облыстық Батухан жебесі дәстүрлі садақ ату федерациясының аға жаттықтырушысы Диас мырзадан білейік. Қайырлы күн. Қазіргі таңда енді дәстүрлі садақ ату спорты елімізде жалпы Атырау өңірінде қарқынды дамып келе жатыр. Соңғы 2-3 жылдықтың өзінде біздің садақшыларымыз жақсы өнер көрсетіп, биік белестерден көрініп жүр. Бүгінгі жарысқа келетін болсақ, ол Қазақстан аумағындағы ең алғашқы халықаралық дода деп айтуға болады. 11 әлемнің 11 мемлекетінен және өзіміздің Қазақстаннан 150-ге жуық садақшылар жиналып отыр. Жалпы бізде үйірмелер жөнінде ақпарат беріп өтсеңіз. Қазіргі таңда тек Атырау облысының өзінде 2 федерация жұмыс жасауда, 100-ге жуық тұрақты садақшылар бар, яғни олардың ішінде жасөспірімдер, балалар, ересектер, әйелдер барлығы қосылғанда алдағы уақытта олардың саны көбейеді деген ниеттеміз. Жақсы, рахмет ақпаратыңызға. Қадірлі көрермен, бүгін енді түстен кейін мергендер Орта Азия нысанасы бойынша іріктеледі, ал қазақы Жамбатудан қатысушылар ертең іріктеледі деп жоспарланып отыр. 100-ден жүйрік шыққандар ертеңгі додада бақ сынайды. Айта кетейік, бұл енді жаңа Диас мырза да айтып өтті, бұл Атырау өңірінде ғана емес, жалпы Қазақстанда алғаш рет ұйымдастырылып отырған дүбірлі дода. Нысана қашықтығы да едәуір. Ұйымдастырушылардың сөзінше 30 метрден 70 метрге дейінгі қашықтықта мергендер бақ сынайды. Жалпы енді бізде өңірде қазір осы дәстүрлі садақ атудан 2 спорт шебері болса, бір осы спорт шеберіне үміткер бар. Жанар, мендегі ақпарат әзірге осы. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен Атыраудан тікелей байланыста болған әріптесім Асланбек Шығыр болатын.